Пастақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Бүгін Ақмола облысының әкімі Мәлік Мырзалин бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездеседі. Орталық коммуникациялар алаңында өтетін шарада өңір басшысы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізіп жатқан жұмыс жайында баяндап, алдағы жоспарлармен бөліседі. Айта кетейік, аймақта бір жыл ішінде жалпы құны 10,2 миллиард теңгеге 117 жоба іске асырылды. Өңірде рухани құндылықтарды насихаттау мен сақтап қалу мақсатында үлкен жұмыс атқарылды. Мәселен, рухани қазына кіші бағдарлама шеңберінде республикалық жобалар қатарына 97 әлеуметтік мәдени және инфрақұрылымдық жобалар енді. 2017 жылы 298 миллион теңгеге 42 жоба жүзеге асты. Ағымдағы жылы 56 жоба бастау алды. Бүгін Астанада жаңа 100 жаңа есім жобасының жеңімпаздары жастармен кездеседі. Олар өз тәжірибесімен бөлісіп, табыс формулалары жайында баяндайды. Бұл шараның мақсаты жастар арасында ел дамуына үлес қосқан тұлғаларды насихаттау. Жиын Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Оған елбасы, тұңғыш президент, кітапханасы, жаңғыру жолы қозғалысы, сондай-ақ түрлі этномәдени бірлестіктердің өкілдері, студенттер мен оқушылар қатысады. Олар 100 жаңа есім жобасының жеңімпаздарымен көкейдегі сұрақ тар қойып, тәжірибе алмасалады. Кездесу аясында Буккроссинг атты флешмоб өтеді. Барлық келушілер өздерінің сүйікті кітаптары жайында әңгіме өрбітеді. Күн санап, әлем Астана экономикалық форумына жақындап келеді. Онда талқыға түсетін тақырыптар да саналуан. Мысалы, деректер құпиялығына толық кепіл беретін жүйе қандай болу керек? Азаматтар алаяқтардың қармағына түспеу үшін қалай қамдану қажет? Қалаларды жасырын лаңкестерден қорғау үшін қайтпек керек? Жаһандық басқару деген тұжырым қаншалықты шынайы деп келетін мәселелерде форумға тұздық іспетті. Ал жауаптар 17-19 мамыр аралығында өтетін Астана экономикалық форумда белгілі болады. Цифрлық тұрмыс тіршілік жеке бастың құпиялығын әшкеледеді. Азаматтардың қала ішіндегі қозғалысын бақылайтын ұялы телефон және адамдардың жүздерін сканерлеу жүйесінің пайдасы мен зияны туралы сөз болады. Бүгінде Қазақстан әлем бойынша ақпаратты қауіпсіздік рейтингінде 83-ші орында тұр. Осы тақырып төңірегінде тілшілер материал дайындауға кірісті. Елімізде квазимемлекеттік сектордың үлесін азайту керек. Ол үшін үкімет стратегиялық маңыз зор салаларды анықтауы тиіс. Соларды мемлекет қарамағында қалдырып, қалған жеке кәсіпкерге беруге болады. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қоры жанындағы әлемдік экономика институтының маманы Сергей Домнин осындай пікір білдіріп отыр. Оның айтуынша, Қазақстанда жүзеге асып жатқан жекешелендіру бағдарламаларының әлеуеті зор, бірақ сатылымға шығарылатын кейбір компанияларға әлі де дайындық керек. Осы өзекті мәселе биыл Астана экономикалық форумының аясында қызу талқыланады. Сказать, что эта программа уже подходит к завершению. Статистикалық мәліметтерге үңілсек, жекешелендіру бағдарламасы әлі өз мәресіне жеткен жоқ. Тағы бір қатар компания өз иесін таппады. Ол үшін тыңғылықты дайындық жүргізіп, құжаттарды реттеу керек. Сонымен қатар бәсекеге қабілеттілікті көтеру бойынша жұмыс атқарылуы тиіс. Жеңіс күні аталып өтті, ал отан үшін от кешкендер ел есінде белгілі. Тауда алыстаған сайын биік көрінеді. Ол күндердің көмескі тартқаны рас болғанмен жеңіс құны арта беретін анық. Тілшіміз әскери жылдардың тағы бір тарланы Асылхан ата Бекбаев туралы материал дайындады. Сұрапыл соғысқа елімізден 1 миллион 200 мыңдай адам аттанды. Отан үшін от кешкен майдангерлеріміздің көбі жат жерде жан тапсырды. Аман қалып елге оралғандары аз. Сол тағдырдың жазуымен үйіне аман жеткендердің арасында Асылхан Бекбаев та бар. Бүгінде батыр бабамыздың жасы 94-ке қарады. 18 жасқа толғаны кейін әскерге шақырды ғой мені. Фашистер тұрған жерге дейін барып, соған дейін барып бомбит еттік біз. Қайтып келе жатқанда біздің самолетке снаряд тиді. Сондықтан біз парашютпен секірдік. Артынша жау әскері тұтқиылдан шабуылдаған кезде Асылхан Бекбаев басынан ауыр жарақат алады. Есін госпитальде жинаған. Сонда мен әлгі ранені етіп жатқанда күтіп қарап жүрді Татьяна Новикова дейтін белорус қызы. Сонан кейін үйде мына бес қарағайда әкешеммен қаталдым.
Сон, онда сол ол қызды бізге әкеп сал деп сүйледі. Үйлеріңдер деп. Рұқсатын берді. Е, бұл тағдыр. Өмірлік жарын ауылына апарып, өзі соғысқа қайта кетеді. Майданға аттанған азаматтардың қиыншылығы адам көз алдында елестете алмайтын. Бүгінгі ұрпақ елестетейін десе де елестете алмайтын қиыншылықтарға тап болды. Енді қайтып келсем, әлгі әйелім қазақша біліп алған, мешке барып мұсылман дінін қабылдаған, қазір мұсылман бейтінде жатыр марқұм. Қос ардагер 5 бала сүйді. Олардан 13 немере, 19 шөбере тараған. Жалындаған жастық шағын сыр жастанып, от пен оқтың арасында өткізген батыр бабаның тілегі соғыс болмас екен дейді. Қорған Төреқожа, Бірлік Берікұлы, Қанат Әбілдин, Хабар 24. Уақыт өзінікін алады. Мәселен, былтыр Ақмола облысында жеңіс мерекесін 115 майдангер қарсы алса, биыл 81 ардагерге ғана сәлем беру мүмкін болды. Енше қарт жауынгерлердің кішілерінің жасы 95-ке таяп қалды. Аймақтағы тілшіміздің Дамир Берікұлы Көкшетаудағы бірнеше ардагермен жүздесіп қайтқан еді. Бейне материалына назар салыңыздар. 93 жастағы Елдес Қоңыров майданда десантшылар қатарында болған. Қарт жауынгер сұм соғыста бірнеше мемлекетті азат етуге атсалысқан. Былтырлары ақсақал жаттығу жасап дене шынықтыратын, ал биыл жүріп тұруының өзі қиындап қалыпты. Десе де көршісі әрі қарулас құрдасы Нәби Ахметжановқа ара тұра хал сұрап барып тұрады. Ал ардагер Нәби Ахметжанов соғысқа 1944 жылы араласып, артиллерия сапында жауға қарсы тұрған. Майдандалған жарақаты бүгінде қарияға аяқ бастырмай тұр. Алайда көрші қолаң мен бала-шағасы қарт майдангерді жалғыз қалдырмайды. Мына көп пәтерлік, 35 пәтерлік тұрғын үйді осы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне 2009 жылы бергенді. Ол жылы осы пәтер, осы үйге 33 Ұлы Отан соғысының ардагері кірген. Енді мінекей қазіргі уақытта, осы уақытта осы үйде екі ақ Ұлы Отан соғысының ардагері қалды. Бұрын енді осы ардагерлер көп болғанда бұл кісілердің бәрі көбі жазғыны дала есік алдында шығып отыратын. 5-6 ардагер өздерінше әңгімелесіп, дойып ойнап. Ардагер Әлімгерей Мәжіневте соғысқа 1944 жылы барған. Себебі қанмайдан басталған жылы қария небәрі 6 сыныпты тәмамдаған екен. Бірақ жауынгерлік қатарына кеш қосылса да Берлинді алуға атсалысқан. 129-шы атқыштар дивизиясының сапында алдыңғы шепте жүрген екен. Есте қалатын сол Берлиннің операциясында шабылда келе жатқанда әлгі бірінші траншеяда алып, екінші траншеяға жақынған кезде бомба сықылды, әлгі тяжелый минометтің ба не түсіп, снаряд түсіп, білем какой-то толчок болғанын былайша айтқанда. Содан кейін түк білмеймін. Сосын енді сол жерде жойқын сол нетті соғысты, біздің неті бәрі. Сол, үгдеті сол бір сағатқа жақын. Өзімше ойлаймын, сол акопы құлап, разырымыны волнаман анау ненің, сол жерді құм бәрін бәрін басып кетті. Дегенмен Әлімгерей ақсақал ол жерден аман қалып Берлин түбінде жеңісті қарсы алады. Алайда әскери қызметін одан әрі жалғастырып, елге тек 1950 жылы оралады. Көпті көрген қария бүгінгі жастар бейбіт заманның қадіріне жете білуі тиіс дейді. Жастарға енді айтатын үкімет, жастардың қазір үкіметі ғой, сіздердің үкіметтеріңіз, үкіметіміз программасы 30 елдің қатарына кірсін. Енді мұнда жойқын соғыс болмасын. Адал қызмет істеңіздер. Әл оқуаты халқымыздың жақсара берсін. Мереке күндері ардагерлерді құттықтап келіп жатқандар көп. Бірі қарт майдангерлердің естелігін тыңдауға шықса, енді бірі қазыналы қариялардың батасын алуға тырысады. Жалпы Ақмола облысынан сұм соғысқа 90 мыңға жуық адам аттанса, олардың жартысынан астамы майдан даласында қалған. Ал елге оралған жауынгерлер де жыл санап азайып барады. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Сұм соғыс Маңғыстау жерінің жеріне инедей жасуындай болса да тыртық қалдырып кетті. 1942 жылдың күзінде Кавказ арқылы Каспийді көктей ұшып келген жау ұшағы Таушық ауылын бомбылаған. Мақсат майдан даласын отмен қамтып тұрған көмір шахтасының күлін көкке ұшыру. Алғашқы бомба шахтаға, ал екіншісі көмірді Сартас портына жеткізетін темір жол бойына тасталды. Сәті түскенде шахтамен жолға зақым келген жоқ. Бомба нысанадан ауытқып, тек бір тайлақты ғана майып қылған. Көк теңізден көкке көтерілген қалың тұман жау ұшағына нысананы дәлдеуге кедергі келтірді.
көмір шақтасының көзін жоймақ болған фашистердің алғашқы бомбасы кірпіш сауытының қасына келіп түседі. Міне дәл осы жерге. Тереңдігі 5-6 метр болатын жердің кейін беті тегістеліп, мынадай етіп су толтырылған. Жау бомбасы Таушы ауылының дәл іргесіне 2 шақырымдай жерге түскен. Ауыл тұрғыны Амангелді Жымбасовтың әлесінде 1942 жылдың 7 қарашасы болатын. Мерекені тойлап жүрген балалар жақыннан шыққан қатты дауыстан шошып, жан жаққа қаша жөнелген. Жер қат сілкінгенде үйде отырған адамдар шөлмектің сылдырлағанын естіген, терезенің қозғалғанын естіген, мінекей бомба түсті, незат деп халықтар бір-бірінен хабар сұрап, біліп осы жерге келіп бомба түскенін көрулі. Кәдімгідей аспаннан түскен ауыр заттың жерді қойып кететіні белгілі ғой. Жерді кәдімгі апан шұңқыр қылып, үлкен ғойық қылып тастағаны, оны біз кезінде терең шұқырды бала кезімізде бомбының сынығын бала кезімізде көргенбіз. Бұл оқиғаның ауыл тарихында алар орны ерекше. Сондықтан да ауыл азаматтары 2009 жылы бомба түскен жерге ескерткіш орнатып, оған тыныштық атауын берді. Жыл сайын жеңіс мерекесі қарсаңында мектеп оқушылары осында жиналады. Ұстаздар Сұм соғысының жерімізге салған жарасы туралы әңгімелеп, қойылған ескерткіштің маңызын түсіндіреді. Бұл ескерткіштің ауыл тұрғындары үшін маңызы зор. Күні бүгінде жас ұрпақтың осы жерде бомба түскен соғыс жылдарында осындай тарихи орын екенін оқушыларға жаңағы айтып, өзінің отанын, елін қорғауға патриоттықты тәрбиелеуде үлкен маңызы, тәрбиелік мәні зор. Жау ұшағы шүйліккен көмір шахталарындағы жұмыс соғыс жылдары бір күнде толастапқан жоқ. Адам күшінің құрал жабдықтардың жетіспеуіне қарамастан кеншілер жан қиярлықпен еңбек етті. Ұлы Отан соғысы аяқталған соң көмірдің құрамында күкірт көп, әлі піспеген деп шахта жұмысы тоқтатылған. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Солтүстік қазақстандықтардың соғыс ардагерлері елдің ыстық ықыласына бөленді. Бүгінде облыста 111 қарт майдангер тұрады. Өкінішке қарай көбісі төсек тартып қалған. Мәселен, Петропавлдағы салтанатты шараға 18 ардагер қатысты. Отан үшін от кешкен оларды көпшілік құрметпен қарсы алып, құшақ-құшақ гүл сыйлады. Театр алаңында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, қан майданның көріністері қойылды. Ұлы жеңісті қарсы алуға тылда тынбай тер төккен еңбек ардагерлері де сүбелі үлес қосты. Мереке күні оларда зор қошеметке бөленді. Жер жырттық оғызбен, қолмен қапшықты байлап алып, екі себетін септік, қыз келіншек, кәрі құртан шалдар болды. Солармен бір жұмыс дедік. Бала кез, жас болдық, әкей кетті әскерге, ағам кетті әскерге, аш болдық, жаңал аш болдық. Аяқта жыртық еттік, солымын жүрдік. Павлодар облысына қарасты Мичурин ауылы мерекені жаңартылған даңғыл алаңында қарсы алды. Ауылдағы ескерткішке жөндеу жұмыстары алғаш рет жүргізіліп отыр. Бұл іске жергілікті кәсіпкерлер мен мәслихат депутаттары қолдау білдірді. Ескерткіштің іргетасы сәнді материалдармен қапталып, маңайы абаттандырылды. Даңғыл алаңы осыдан 40 жыл бұрын салынған. Мне как бывшая жительница концлагеря. Концлагер тұтқында болған мен үшін бұл ескерткіштің құны жоғары. Сол үшін де оны қалпына келтірген адамдарға алғысым шексіз. Жер бетінде бейбітшілік болсын. Бәріне денсаулық тілеймін. Жетпіс бірінші халықаралық Кан фестивалінде Қазақстанның ұлттық павильоны шымылдығын түрді. Мұнда еліміздің үздік кинотуындылары рухани жаңғыру бағдарламасы аясында таныстырылуда. Аталмыш шаралардың барлығы Қазақ өнер университетімен Астананың 20 жылдығына арналып отыр. Қазақстан делегациясының құрамында мәдениет және спорт министрлігі мен зиялы қауым өкілдері қазақ кино өнерінің көрнекті қайраткерлері мен Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері де бар. Кан кинофестивалінде Қазақстан 2-ші жыл қатарынан ұлттық павильон құрды. Бұл жолғы байқауға жас дарындарымыздың туындыларын әкелген. Олардың арасында ерекше көзқарас бағдарламасына қатысатын режиссер Әділхан Ержановтың «Ласковая безразличие мира» картинасы мен «Синефондасион» бағдарламасына қатысатын Жанат Алшанованың маусым соңы фильмі бар. Еске салсақ, ерекше көзқарас бағдарламасы бойынша қазақ киносы бірнеше рет бас жүлдені иеленген еді. 1998 жылы Дәрежан Өмірбаевтың «Киллер» фильмі мен 2008 жылы Сергей Дворцевойдың «Тюльпан» киносы үздік шыққан. Сондай ақ тәуелсіз кино қауымдастығының бағдарламасында Ольга Коротьконың «Так себе зима» атты тырнақалды кинотуындысымен қатар «Шорт фильм корнер» бағдарламасында көрсетілетін бірнеше қысқаметражды кинолар да бар.
Помимо нашего павильона сегодня также открылся ұлттық павильонның ашылуына келген көршелдердің өкілдері мен дос-жарандар қазақстандық киноның қарыштап дамып келе жатқанын айтты. Біз осы Францияда өтіп жатқан фестивальмен қатар азиялық кинолар фестивалі және Нью-Йоркке шақырту алдық. Бірақ әрине қазақстандық кино өндірісін қалай насихаттауға болатынын байқаймыз. Ал жарнама ретінде Ақан Сатаев пен өзге де режиссерлердің киноларынан трейлер, яғни үзінділерін алып келдік. Соның ішінде биылғы жылы Еуразия кинофестиваліне қатысатын Әміре Қашаубаев туралы кино да бар. Во главу угла я взял... Мен кейіпкерімнің қарапайымдылығы мен шынайылығын, оның аңқаулығын көрсеткім келді. Өйткені киноны көрсеңіз, оның маңындағы өзге кейіпкерлердің барлығы экстраверттер, өте жарқын, әсерлі бейнелер. Ал Әміренің образы шынайы, таза, өз әлемінде өмір сүретін ерекше талант иесі. Биыл Кан фестивалінде біздің елден 60-қа жоқ кинотуынды қатысады. Бұл біздің кино саласында үздіктердің бір екендігіміздің дәлелі. Жақсыға еліктеу әр уақытта қажет. Әсіресе актерға. Актер үлкен масштабта болу керек, қай ел болмасын. Өзінің елінде ғана қалмау керек, бүкіл әлемдік көлемде жұмыс істеу керек. Бүгін қазақ киносының осы фестивальға әкелетін дүниелерім мол болсын деп тілеймін мен. Болса екен деп әнімені ертең әр күні. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған продюсерлер біздің павильонға келіп, қазақстандық мамандармен танысып, әріптестік байланыс орнатуға ниет білдіріп жүр. Бұл отандық киноның жетістігі әрі болашағының зор екенін көрсетеді. Маған Қазақстан үкіметінің кинематография саласына ақылға қонымды инвестиция салатыны қатты әсер етті. Кино бар жерде тарих пен тарихи тұлғалар ұмытылмайды. Бүгін қазақ мақтан тұтатын елінің бай мәдениетін көрдік. Бұл қазақстандық киноның бірегейлігін паш етіп тұрған фактор. Мен Қазақстанмен етене танысқым келеді. Сондықтан сіздердің туындыларыңыз үшін Нью-Йорктегі алаңымыздың есігі айқара ашық. Қазақстан мүмкіндігі мол, әдемі, ғажайып ел. Біз Қазақстан туралы кино түсіргіміз келеді. Сол үшін қазақстандық киноиндустриядан өзімізге тең продюсер іздеп жатырмыз. Біз сондай талантты адамды өзіміздің италиялық павильонда күтеміз. Кан фестиваліндегі Қазақстан ұлттық павильонының алғашқы нәтижелері де белгілі болды. Былтыр дәл осында режиссер Ерлан Нұрмұхамбетовтың «Канакрада» кинокартинасы тың серпіліс әкелген болатын. После этого она попала в конкурсную программу Бусанского кинофестиваля. Осы фестивальден кейін Канакрады картинасы Бусан кинофестиваліне қатысты. Сол жерде біз Жапониядан келген продюсерлермен кездесіп, енді міне меморандумға қол қойдық. Біз болашақта Қазақстанда ортақ жоба түсіреміз деп үміттенем. Қазақстанның ұлттық павильоны кинофестивалі өтетін күндердің барлығында ашық тұрады. Кинопродюсерлер, режиссерлер және көрермендермен кездесулер жоспарланған. Сонымен қатар, Канда Қазақстанның әйгілі әртістері қатысатын қазақ кеші өтеді. Мейірлан Алтынбек, Жанат Эрнст, Жомарт Ахмет, Хабар 24, Кан, Франциядан. Жеңістің 73 жылдығына арналған халықаралық мотоавтошеру Алматыға жетті. Олар осыдан бір тәулік бұрын Шымкентте болған 28-ші панфиловшылар саябағындағы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. 7 мамырда Душанбеде қаласына басталған жеңіс шеруі 48 күнде 68 қалада болуды жоспарлаған. Патриоттық шара 22-ші маусымда Беларусь елінде мәреге жетеді. Олар болған қалаларда Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен кездесіп, майданда қаза тапқан батырлар ескерткіштеріне тағзым етеді. Жол бойы шерушілер қатары арта түспек. Яғни Ресей, Әзербайжан, Армения және Грузия елдерінің байкерлерде қосылуға ниет білдірген. Мы инициировали такой мотоавтопобег международный. Халықаралық мотоавтошерудің мақсаты елдер арасындағы ынтымақтастықты арттыру. Жастарға патриоттық шараның мәнін түсіндіріп, насихаттау. Өскелең ұрпақ отан қорған батырлар ерлігін ұмытпау керек. Солардың арқасында біз бейбіт елде өмір сүріп жатырмыз. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.